Қазір кезде мысалға қанша маған сын айтылып жатса да мен оны сынды қабылдаймын да, бірақ мен оны ренжімеймін қатты, өйткені мен мақсатым бөлек. Мен басты кейін кезде кино саласына қарасам, бәрі орыс тілді режиссерлар, орыс тілді продюсерлар ауылға барып біздің дәстүрге прикол ұстап қалалықтарды күлдіртеді. Ауылға барғаннан кейін сол ауылға прикол ұстап қалалықтарды күлдіртеді, содан аштабады. Мен мысалы келдім де, жоқ мен шамалы ракурсты өзгертемін дедім. Қазақтар келсін кинотеатрға. Қазақтар келу үшін мен сол қазақтар көретін индийский сериалдағы Сидхарт Шукла актерді шақыртып, жаңа шамалы маркетинг қосып қызықтыра бастадым. Анандилар бар. Иә, анандилар сөйтіп жаңағы ауылдың жігіттер, өзімде ауылдамын ғой, барып Америкаға барамыз, жаңа Корея барамыз, Африка барамыз, ауылға емес. Наоборот, ауылдың балалары жоғары қарай. Менде басынан, бізде басынан сондай не болған идеология. Жайлап, жайлап, ішінде мысалға бизнес бағасы орысша келеді атса, бірақ әзілі қазақша болып кетеді. Бұрын маған кинотеатр айтты, неғып үйтіп аяқ жағын қазақша қылып жібересің, өйткені ертең көрермен түсінбей алады ғой дейді. Ей, оны қазақша әзілдеспесең болмайды мына жерде. Қазақша айту керек мына жерде, болмайды, орысша. Сұрап тұр. Сөйтіп сөйтіп біз қазақшаны көбейте бастадық әр жобада, екінші, үшінші, соның арқасында. Қазір 5-ші жобамыз қазақша келе жатыр. Неге шала қазақша түсіріп аласың? Неге орысша қазақша араластырып аласың? Орысша түсірмесе қазақша түсір. Мен айтамын, мы жайлап жасап жатырмыз ғой, көбейтіп жатырмыз. Енді мен сол заманда дүниеге келдім мен. Иә. Мен ойлап тапқан жоқпын Қазақстанда.